Қоршаған ортаның тазалығын қорғайтын сананың қырағы көзіне бұл жолы Кентау қаласы ілікті. Күн Тастөбеден шақырайғанда тіршілік атаулыны қуырып жібере жаздайтын шіліңгір шілдеде санитарлық гигиена мәселесін қатаң сақтамаса болмайды. Өйткені ашып сасыған тағам қалдықтары мен қауын-қарбыз қабығы бей-берекет жатса, одан жан-жануар қала берді адамға түрлі инфекция тарау бек мүмкін. Сондықтан тілшіміз Шынар Әділханқызы кенді шаһардың көшелерін аралап тазалығын бақылап көрді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Анышне тамақта бар ғой. Өздеріне байланысты. Бірінші өздерін жинастырып отырсын жан жағын. Ол не мынаң қарашы, мынау қоқшықтың бәлесі. Бәрі оның қарашы, не деген нан, бүтін нан тастайды шырағы, бүтін нан. Кенді шаһарға келуіміздің басты себебі желіде тараған мынадай видео. Автордың айтуынша қоқыс жәшігі бола тұра, тұрғындар қалдықты сырға тастап кетеді екен. Қараңыздар. Сосын мусорды шашылдатып деп айтады, "Ана жерге тастап кеткен қараңыздар." Не мынаның бәрі? Қатымыз бар. Ақпараттың анықтығына көз жеткізу үшін тұрғындарды аңдуға жарты күнімізді арнадық. Бір жәшіктің жанына жақын барып тасаса, енді бір алыстан айналдырып лақтырды. Бақылау барысында кадрымызға іліккендердің басым бөлігі балалар. Үйінен шыққан қалдықты жәшікке дейін жеткізуге шамалар жетпеген олар жарты жолда тастай қашуда. Балаларда не жазық, мәселе үйде жатып жұмсаған үлкендерде. Ана мусорды неге сыртқа тастап кетті? Ауырмай. Ауыр ма? Ішінде не бар оның ішінде? Білмеймін. Білмейсің ба? Ауыр ғой. Ауыр ма? Не бар оның ішінде? Қандай мәселе? Ауыр бар Сәбит Тумакишев 3 жылдан бері тұрмысты қалдықпен күресіп келеді екен. Тұрғындардың бойында әлі күнге дейін қоқыс тастау мәдениеті қалыптаспаған дейді ол. Қателігін айтып жәшікке тастауын өтінсем, бірі дұрыс түсінсе, енді бірі оған міндетті емеспін деп айқайға басатын көрінеді. Бір әйел келді, мусорын тастап кетті. Мен сөйтіп видео түсіріп тұрған көріп тұр. Сосын девушка неғып тастап кетіп бара жатсың, мынауыңызды алсаң кішіме болмайды ғой десем, не қылады екен деп өзімен ұрысып ана жерде бажылдасып кетіп кетті. Мен ақшасын төлеп жатырмын, жинап алсын керек болса. Әр адам өз отбасына бастаса, ондай жағдайға жетпес едік. Қалдықты жәшікке салу, сыртқа тастау бөлек әңгіме. Тым құрса, киелі ас нанды бір шетке іліп қоюға ерініп, қоқысқа тастағандарды да көз көрді. Нан алып кетемін. Мына іштемен нандар жатыр ма? Не мынаң қарашы, мынау қоқшықтың бәлесі. Бәрі оның қарашы, не деген нан, бүтін нан тастайды шырағы, бүтін нан. Ал ашаршылық болса не жейді? Ана менің үйім қасында осындай болғанда бір мұнарасы ашық тұғын оның. Сосын мынандай біреуіне, екеуіне нан таста деп жазып қойғанмын. Өзіңіз істетіп қойдыңыз ба? Иә, мен жазып қойғам. Сырауына келеді лақтырып кете береді. Нан ба ол, басқа ма ол? Нәтиже болмады ғой. Тазалықшылардың айтуынша, қоқысы жәшік сыртына тастап кету әдетке айналған. Үйлерінен осы жерге дейін жете тұра, қол созым жер қалғанда еріншектігі ұстап қалатындары күйінтеді. Ол бізге екі есе жұмыс дейді олар. Ал тұрғындар болса, керісінше жәшіктер уақытында тазаланбайды деп кінәні тазалықшылардың өзіне аударып әлек. Жалпы сіз бен біз тұратын қоршаған ортада қалдыққа кім жауапты? Мәселенің мән-жайын білу үшін нысана бағдарламасының алдағы шығарылымын өткізіп алмаңыз. Шынар Әділханқызы, Досжан Аяхан, Түркістан 24.